Достар, короче, менде қазір миссия машинаға жетіп алу. Қазір біз боксерский залдамыз. Дала енді апокалипсис болады. Зомби апокалипсис. Мынаның сыртын бәрін жазып кеткен, сыртын сырған, жарайдан қояш, дуня қоясың ғой. Әңгіме мынада ғой, жаңа видеоны көріп, кісі болып кетіп баратсың ғой, ерке оған, жұлдыз аурусың, анау-мынау деп әңгіме айтады 100% адамдар. Оларға айтып қойын, невозможно ана жерде суретке түсіп тұру, невозможно. Итіп алған ғой, ана жерде жапсып алған ғой. Қалай түсесің? Кіммен түсесің? Қол қойып, по возможности қол қойып берші дегендерге қол қойдым, біреулер бүйтіп шарт етіп түсіп алды. Маған да кету керек қой, бір сағатқа залға кешігіп баратым уже. Жаңағы бір жарым минут видео, негізі 40 минут жүрдік қой. Көтересің енді Құдай берген танымалдылықты көтеріп жүру керек енді осылай. Уақыт тығыз болып тұрған кездерде суретке түседі адамдар. Олармен түсу керексің. Түспесең ренжіп қалады. Ренжіп қалған адамды көрдің да, соны арқалап кетесің, соны ренжішін. Сол үшін по возможности бәрімен түсіп алуға тырысам. Бірақ енді мынандай ситуацияларда енді невозможно. Танымал болам дейтіндер бір-екі рет ойланыңдар. Личный өмірден айырыласыңдар. Қалада қиын жүру. Кеше мысалы біреу скамейкада отырып алған дос екеуі бүйтіп отыр. Мен көшеде ғой, фурманға кетіп баратым. Асығып кіріп баратқан бір жерге. Бауырым суретке түсіп алайық дейді. Орнынан қозғалған жоқ қой анау. Бұнда мен барып скамейкасының алдына барып сөйтіп түсуім керек. Білмеймін, түсінбедім мен. Давай дедім да арыға жүріп кеттім. Қарасам әлі отыр ғой, қойшы дейді. Суретке түсіп алу соған керек. Мен оған баруым керек. Кішкене этика жоқ та адам. Түсінсе деймін да, кішкене культура болса, тамақ ішіп отырсың, ресторанда тамақ ішіп отырасың да, или кафешкада. Ассалаумалейкум деп қолын бүйтіп келе жатыр, тамақ ішіп отырмын ғой, мен қолым жуып, как положено. Ондай ойламайды да, тереңірек ойламайды. Ассалаумалейкум, ол қайқа салып келді, қолын білмеймін, мұрын шығып келді ме, білмеймін ғой мысалы. Элементарно андай этика жоқ та. Жолда тоқташы, оңға алшы, мұрат, қысады кейбіреулер, қысып келіп алдыңнан тоқтатып алмақшы, олай болмайды да. Әркімнің уақытын бағалап, кішкене сыйлау керек адам дегенше. Жарайды, мыналар балалар ғой. Қойшы, ол балалар өседі ертең өзгереді ғой. Үлкен кісілердің өзі сөйткен кезде